Еліміздегі сотты болған әйелдердің жағдайы қалай? Шымкентте арнайы келген адам құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл түзеу колониясында болды. Жазасын өтеушілермен арнайы кездесіп, мәселелеріне қанықты. Санитарлық медициналық қолжетімділікті жайын бағымдады. Өзінің есімін атамауды өтінген мына кейуананың жасы 60-тан асқан. Астаналық осыдан 10 жыл уақыт бұрын есірткі тасымалдау ісіне қатысып сотты болған. Жазасын өтеп отырған ананың бір ұлы бар, жиі кездесіп тұрады. Менде мысалы жалғыз балам, онымен қатынасам, аудио, WhatsApp-пен, телефонмен, хатпен посылка жібереді. Өздері келе алмайды, немерелерім бітей. А так отнасамыз барлығы. Жоқ, рахмет. Кейбір сотрудниктарға благодарность жазымыз келеді. Алғы қалымыз қалай, денсаулық қалай деп танытпай айтады. Рахмет. Онысы жақсы. Шымкенттегі әйелдер түзеу колониясында 250-ден аса сотталушы жазасын өтеуде. Олардың өмірге қайта бейімделуі үшін тігін, шаш, әрлеу, аспаздық курстары өткізіліп тұрады. Жағдайлары қалыпты. Десе де, егде тартқандар үшін негізгі мәселе медициналық көмек. Стоматология ухудшилась, намного ухудшилась. Мен мәселен көп жағдайда дәрі ішу керек болса қиналып қаламын. Сол сияқты қасымдағы бір әйел онкологиялық аурумен ауырады екен. Оның дертін қалай емдейтінімізді білмейміз. Бұдан бөлек тіс емдету, жасанды тіс жасату мәселесінде де көп шағымымыз бар. Я, біз қателескен адамдармыз. Біз дұрыс әрекет жасамадық, бірақ біз пендеміз ғой. Бізге де көмек қолын созса екен дейміз. Астанадан арнайы келген уәкіл мұнан өзге колония қызметкерлерінің тәртібіне қанықты. Мемлекеттік қолдаудың темір торға тоғылтылғандарға қаншалықты қол жетімді болғанына қол жеткізді. Арнайы бейне бақылау камераларының жұмысын тексеріп, кездесу бөлмелерін ұйымдастыруды тапсырды. Кені олар берген шағымдарды бізге келетін болса, біз солар бойынша арнайы осындай келіп, тексерулерді өткізіп, жағдайларын бақылап, егерде мысалы колония қызметкерлерінің жағынан бір қандайда бір заңға қарама-қайшы келетін іс-әрекет анықталатын болса, әрине біз оны арнайы құзырлы органға ұсыныстарымызды жолдап, жауапкершілікке тартуды өтінеміз. Түзеу мекемесінде 195 сотталушы жатыр, иә? Иә, 193 сотталушы жатыр, иә. Шалыс басып теріс әрекетті үшін өкінгендер көп мұнда. Қазақстанның әр түкпірінен келген қыздар өткеніне өкінгенімен алдағы жоспарлар ауқымды. Бірі бүгінгі күніне шүкірлік танытып отыр, енді бірі отбасымен қауышатын сәтті асыға күтуде. Ал арнайы комиссия Шымкенттегі колонияда мәселе жоқтың қасы деген байламға келді. Перизат Миназарқызы, Әли Мәлік, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.